Ғалым ол, қаламының қарымы бар, бірегей, дара біткен дарыны бар. Сөйлесе, түптеп қозғап түгел айтар, мұқалмас күш-жігердің жалыны бар. Тарихты таратқанда ұғып біліп, бойында парасат пен біліктілік. Теңіздің тереңінен інжу теріп, байқалды қатарынан биік тұрып. Ұстаз ол, еңбегінің жемісі бар, атқарған ұланғайыр зор ісі бар. Білімнің әр жүрекке нұрын төкті, кейінге сол нұрмен өргісі бар. Жылытқан көңілінің шуағымен қашаннан ұстаз сырын ұға білгем. 70 жас емендей боп тамыр жаю, көркейіп туған жердің құнарымен. Таралған төңірекке мәліматы, жақсының шуақ шашса шарапаты. Қырандай биіктерге самғайтұғын, ізденді ол ғалым ұстаз алмай тыным. Алдынан өнеге алып, қанаттанып, сан маман жарқын жүзбен санаттанып, аттандарман атты дара шыңға, кеудеге сөнбейтұғын жыр от жағып.